Selamat isterim. Türk Halklar Tarih Fakültesi'nin dersimize başlayalım. Ders kapsamı 11, 25 yaşındaki Nogay Odası olarak. Yani Türk Halkları tarafında bu Nogay Odası'nın bilgileri olduğu için Sibir Nogay Odası bu orta hatırlıdaki Eşte Kıpşak'taki siyasi örgütlerin tartışıp, bilgisinde aralaşıp, oradan kıyımda No, Kazak yüzlerinin kalıptasında olmuştu, Kürt yüzlerinin kalıptasında seni baskan no, Kırım Tatarları başka halklarının etnik halk kurumunda bizleri rol oynatan bir şimdi bunda dersi bizler Nogay Mangı Tatarları tarafından derim. Seni Mangı Tatarları'nın köşkülü yüzyılasına katmışlardı. Seni Kazaklar ve Nogayların arasında tarihi günlük halk ayrıntısında tarihinde Aldarınızdaki kartada sizler Nogay Ordası'nın kilit öresini görüyorsunuz. Otağı hatırlatalım. Yarın Karavuşlar, Kadir'de Batı Kazakistan'ın bas bölümü Rusya'nın Kafkas'ın yönetimde Kazakistan'ın yetki deyince kaynaklarda 20-22 diye kaynaklı var. Kimliğin tarafı. Şimdi Nogay ordasını aytkan kezde Nogay ordasının katar Mangıt degen termin de kiyer. Bunda jalpy Nogay ордасынын Nogay сөзүнүн өзүнүн чыгуу билүүчү Nogay билүүчүгө байланыштырып караган Nogay'dan сол кезеңде өз дәуірінде белсенді башты болғандығы halk arasında bedeli kim taraf ve sonun doğusuna karagan halk bizim yogayıklarımız yogayıklarımız atak etken. Yani birinci yetimden bu yogay etnonim termini etnonimye aynalgan bir de halk bizim. Yogaydın özü ömürden ozganan kiyin de onun oysa onun kuramında halklar yogaylıklar yogayıklar katmaydı. Yani senin bir de etnonimye aynalgan. Енді бұл ноғай туралы көбіне түсінікті дауыл мәселе аз бірыңғай тұжырымдар негізі тұрып жатқан ноғай этнонимі шығу тарихы енді келесі мәселе осы мынау маңғыттарға қатысты маңғыт этнонимі қатысты бірнеше пікірлер бар маңғыт жұртына қатысты пікірлер бар негізі маңғыттардың өзі сол ноғай ортасында болған халық деректері түрік тілдес маңғыт жұрты Kazakistan teritoriyasının batı aymağında Oral aumağı 700 Astrakhan'ın şekilde aumaktadır mekenişti. Etnikalık sayasi kurulumu Nogay Taypalık Tarihi Birleştirmenin katar aytıldı. Jäne kibir kuzatlarda bırak Mangır Tötün Şıngıs aymaktan yani Mangol jerinen kelgen genealogiya jağınan Mangoldardan tarapatın kurulardı. Solardın katarının mısalğa Sipalık Taypalık Tarihi Birleştirmenin katar aytıldı. Этнонимін қарастырған ғалымдар атауды маңғолдық тілдік бірлікке дәрежесі жатады. Алайда енді осы маңғыттың маңғолдық тірлік тілдік бірлікке жатпайтындығына көптеген соңғы кезде ғалымдарымыз дәлелдерін келтіріп жүр. Яғни лингвистикалық дәлелдер бар. Яғни бірінші алғашында маңғыт атауы алғашында антропонимдік сөз болған, кейіннен бұл да этнонимдік атауға айналады. Бұл туралы мына Зардыхан Қинаятұлының маңғыт атауы ең әуелі Ноғайдың мыңдықтарын сипаттаған меңгі мың сөзінен шыққан деп түсіндіреді. Яғни ғалым меңгі мың атауын маңғыт сөзінің формасына ретінде жалпылай көрсетеді. Және бұл шындыққа жақын ықтимал. Жақындау себебі маңғыт маңғыт деген екі буынын құралып тұр маңғыт сөзінің түбі мың маң болуы да мүмкін және осы ғалым ұсынған меңгі мың сөзін аталған меңгі және мың сөз туралы шықты деген пікірді жалғыз болған емес басқа да шетелдік авторлар қолдайды яғни сонымен шығыста ноғай 15-17 ғасырда маңғыт сөзі сондықтан ноғай сөзінің синоним ретінде жиі қолданылды себебі бұл ноғай ордасындағы билеуші әулет маңғыт тайпасынан шықты
Bunu bu kitabı bildiresinin aktarında öyle bir kavram. Mangıt Türkülü'nün Mangıl Tayfası'nı sana Zoha'da keltirilgen değil. Ol Mangıl, Mangıl, Minki, Minye degen sıyaktı. Kelimelerin baylanıştırandı. Yani ola dedi, Mangıtlar dedi, 12. asırda Mangolia'da Börjivendirmen Amur Uzun'un ortası boyunca Tolgu Tepalar'ın Сөйтіп ол маңғыттардың Моңғолия жерінен 720 аралығында келуін білдіреді. Ал бұған бірақ деректер келтірмейді. Фактілер аз, бұл мәлімет бойынша бұл түрін бойынша. Маңғыт Шығыс Азиядағы моңғолдардың бір тайпасы деп аталып дегенді басқа да авторлар жоқ. Осы негізде маңғыт этнонимі түбі бір формасын мақтай аламыз. Яғни бұл этноним архон енесей жазба ескерткенде кездеспейді, себебі оны кездестіру де қалыпты жағдай. Өйткені маңғыттардың атамекені Орал, Еділді теңіздігі. Ал одан бұрынғы ошағы қазір шығыс түркістан жетісу оңтүстік қазақстан аймақтары манкентке жақын болуы мүмкін. Маңғыт этнонимінің қалыптасуына тағы да негіз болған бұл ман тайпасы да болуы мүмкін. Ман деп аталатын тайпаның болғандығын қазақ жеріндегі топонимдерден байқаймыз. Мысалға оңтүстікте осы манмен байланысты көптеген жер атаулары көп. Манкент, манқұр, мысалы маңғыстау жерлеріндегі маңғыр, манқұр деген сөздерді жер атауларында білеміз. Өлкетанушы ғалым Қондыбай көптеген ман түрінің топонимдерді тіркеген. Бұлардың барлығы сонымен ғұндардың ұлы қоныстаудары кезіндегі немесе одан кейінгі дұрыс ашылмаған тарих беттеріндегі 3-5 мың жыл бұрынғы прото түркілердің жүріп өткен жолындағы маң жұртының өздері болу керек деп та болжап енді осы маңғыт терминдегі екінші бөлігі құт сөзіне келетін болсақ құт сөзі түркілер арасында кеңінен тараған термин ерекше мәнге ие бұл құт сөзі түркілерге кез келген есімге атауға теңестірілмеген қоғамда беделді лауазымды тұлғаларға құт сөзі қосылып айтылған немесе зиялы ұрпақтарды білдірген құт сөзі бұл туралы Потап құт сөзіне көптеген түсініктер беріп кетеді енді осы маңғыт сөзінің шығу туралы қорытындылай келетін болса айтарымыз яғни маңғыттардың шығыс аймақтан келу жөніндегі сипаттың пікірін оның ішінде ол жаңағы ханон өзенінің бойынан мекендеген моңғол тайпаларының бұл ал қазіргі еділ аймақтарына қоныстанғаны туралы ешқандай дерек жоқ ал ғалым Қондыбайдың арал каспий кеңістігіндегі көмескі маң аты халықтың өте тез мекен еткендігі жайлы лингвистикалық тұрғыдан дәлелдейді маң тайпасы туралы маң мемлекетінің болғандығы туралы әзірбайжан тарихнамада бізге белгілі әзірбайжанөтнонимдеде маң сөзіне қатысты деректер айтады және осы жоғарыда келтірілген осы сөздердің ішінде мысалға маң мың құт лексемалары негізі бүкіл түркі болмысын ашатын терминдер деп айтуға болады түркілердің арасында кеңінен таралған сөздер сонда бұл маңғыт деп отырған тайпаларымыз маңғыт тайпалары негізі түркі халықтары болуы мүмкін деген болжамды қорытындыны айтуды түркі халықтары жақсы енді бұл бірінші мәселе бойынша келесі мәселе десе қазақ ноғай қарым қатынастары деп аталады екі халықтың саяси және этникалық байланыстарын айтатын болсақ бұл туралы ғылымда пікірлер жетерлік соның біреуі қоқан уәлихановтың ноғайлар мен қазақтарды екі көз хан ода деп атауы одан кейін кезінде хақназар қазақтар мен ноғайлардың ханы атанғандығы біледі осы орта ғасырларда айтылған кезеңдерде қазақтар мен ноғайлардың арасында қарым қатынас көбіне бейбіт кей кездері ғана араздық жағдайда болып көбіне бейбіт қатар өмір сүрген 16 ғасырда ноғай ордасының орыс мемлекетімен басқа да мемлекеттермен қарым қатынастар дамыды және сонымен қатар көшпелі мемлекеттермен осы қазақтармен байланысы жоғары болды бұл туралы бізде эсиннің еңбегі бар мұнда
қазақ хандары мен ноғай ордасының өзара қарым қатынас жөніндегі және осы еңбекте ноғай ордасының шығыс бағыттағы сыртқы саясаты бойынша хақназар хан тұсындағы қазақ ноғай қарым қатынастарының негізгі өзегі жер болған, жер мәселесі болды. Қазақ ноғай қарым қатынасынан хабар беретін дерек сол кезде 1560 жылдардың соңында сәйкес келеді. Бұл үлкен ноғай елінде исмаил дін ахмет дінмен байланысты, яғни мұнда сол осы бимен исмаил бимен қазақ хандары арасындағы байланыстың болғандығы туралы мәліметті темен мазитта келтіреді. Қазақ хандығының сыртқы байланыстарында ноғай ордасы төмен түзелу орын алды. Қазақтар мен ноғайлар жаңағы жоғарыда келтірген этникалық жағынан өте жақын халықтар еді. Олар дешті қыпшақтағы мекендеген дешті қыпшақ мекендеген туыстасулы тайпалардан тұрды. Ноғай ордасындағы халықтар мен қазақ хандығы арасындағы халықтар бір бірімен ұқсас ұлы тайпалар болды. 15-ші ғасырдың ортасында қазақтар мен ноғайлар бірге тізе қосып Шайбани ұрпағы Әбілқайырға қарсы оны құлату үшін қарсы күрескен кездері болды. Әбілқайыр ханды құлаған соң қазақтардың күшеюінен қорыққан ноғай билеушілері енді Мұса би Әбілқайыр ханның немересі Мұхаммед Шайбаниді жақтап кейін оны Қыпшақ даласын жақтап шығады да оны кейін Қыпшақ даласын ханы сот көтеруге талпыныс жасайды. Бұл кезде енді ноғайлардың шайбанилермен бір жақ болғандығы сол бұған әрине жауап ретінде қазақ хандығы бұрындық ханды жіберіп шайбани мен ноғайларға қарсы жалпы ноғай ордасының негізін маңғыт тайпалары қалағанмен ноғай этносаяси қауымдастығында қыпшақтар, қаңлылар, үйсіндер, кенегестер, наймандар, арғындар деген тайпалар, қасқылы тайпалар құрылды болды. Неге маңғыт деп аталып дейтін болсақ, көбіне осы ноғай ортасындағы едігеден бастап билеушілердің көпшілігі осы маңғыт тайпаларынан шықты. Сондықтан да бұл ноғай ордасымен қатар маңғыт менде маңғыттар өсті деп аталды. Әрине бүгінгі таңда ноғай халқының қалыптасу процесін тек ноғай дәуір ордасы дәуірімен ғана шектеп қоюға болмайды. Ноғайлар да қазақ, өзбек, қырғыз тағы да басқа түркі халықтар сияқты этногенетикалық тамырларын сонау ерте кезеңнен бастап алады. Негізінен ноғай этногенезі соңғы кезеңдегі негізгі этникалық базасын өзбек ұлысының немесе тарихта көнесі көшпелі өзбектер деген атауымен белгілі болған тайпалар бірлестігі құрағаны белгілі. Ал осы көшпелі өзбектер ұлысының негізгі халқы құраған 92 баулы өзбек тайпаларының ру тайпалық құрамы туралы орта ғасырлық деректерді салыстырғанда олардың арасында алшын деп аталған ұлыстың саны басым және беделді тайпалардың бірі болғандығы байқалады. Алшын деген тайпалар Сұлтанов белгілі тарихшы 92 баулы өзбек тайпаларының ру тайпалық құрамы туралы өзінің туралы құнды мәлімет беретін орта ғасырлық автор яғни Сайфадин Ақсекендидің Маджму ат-Таварих шығармасының үшінші нұсқасын өзара салыстыра отырып өзбек ұлысының ру тайпалық құрылымын қарастырған туралы айтып кетеді. Сонда осы ру тайпаларын осы ру тайпаларды яғни ноғай ру тайпалы ноғайлардың құрамында ру тайпалық бірлестік туралы психологтың кестесін салыстырсақ сұлтанов тізімі бойынша берілген 92 тайпаның ішінде 33-і степабыз келтірген ру тайпамен сәйкес келеді. Олардың алшын, бадай, баяуыт, бүркіт, буташ, жалайыр, жид немесе жуид, дурман, қаңлы, керей, қыпшақ, қырғыз, қырық Тай, Қият, Қоңырат, Маңғыт, Ертік, Минг, Найман, Онғут, Қарай, Ама, Түрікмен, Оймауыт, Құрғат, Қазақ, Үйсін, тағы Телеу, Ұйғыр сияқты тайпалар кездеседі. Ал алшындар Трипалықтың бір тізімінде ноғайлардың негізін қалаған елдің тайпалардың немесе бір ретінде көрсетілсе Маджму ат-Таварих бойынша 7-ші болып тұр. Бұл деректер бізге негізінен шығыс дешті қыпшақтың жергілікті тұрғындар болып табылатын алшындардың ноғай этносаяси қауымдастығына сол замандарда орын алған саяси процестердің нәтижесінде ғана келуі мүмкін деген
ортамды тұрғызады. Трипалзы бойынша ноғайлар құрамында ағылшында туралы мәліметтерді 16-17 ғасырында орыс тілінің деректерінде кездессе, ал бұдан кейінгі деректерде ноғайлар құрамында ағылшында аталмайды. Себебі 15-ші ғасырдың екінші жартысында ноғай ордасына одан әрі ыдырау кезеңі тұсында ноғай этносының саяси қауымдастығын құраған ірі тайпалар өз орталарын сақтай отырып қазақ, қарақалпақ, башқұрт, ноғай тағы да басқа халықтардың құрамына енеді. Бірақ басқа қазақ ру тайпаларымен салыстырғанда ұлшындар ноғай мен қазақтан басқа түркі халықтардың құрамында кездеспейді. Иә, бұл туралы есімді кестесінен байқауға болады. Есім жүргізген өзінің талдауында, яғни ноғай, қазақ, қарақалпақ, өзбек, қыпшақ, башқұрт және қырғыздардың құрамындағы ру тайпалардың деректері бойынша көшпелі өзбектер мен ноғай ордасының ру тайпалары деп аталатын ру тайпалық тілдің сәйкестігін анықтауға кестесінде шығыс дешті қыпшақтық көшпелі өзбектер құрамында кездесетін ағылшындардың тек ноғайлар мен қазақтар құрамында ғана кездесетін түрінде болады. Осы орайда ноғайлардың құрамында болған ағылшындардың ірі тайпалық бірлестігі 14-ші ғасырдың екінші жартысында қазақтарға қосылған болуы керек деп келтіреді. Себебі көп санды ағылшындар ноғайлар құрамында 14-ші ғасырдың 15-ші ғасырдың 30-шы жылдар аралығындағы деректерде өте аз кездеседі дейді. Сонымен 40-шы жылдарда қазақ ноғай 15-ші ғасырдың 40-шы жылдарында қазақ ноғай қарым қатынастары туралы нақты дерек жоқ, бірақ жанама мәліметтер екі ел арасындағы бейбіт қатар өмір сүргенін сезімге соған негіз береді. 50-шы жылдары ноғай ордасына ішкі саяси тартыстан мен елдегі ашаршылықтан ноғайлар көрші мемлекеттерге қырым, қазақ, орта азия хандықтарына қоныс аударады. Одан кейін 17-19 ғасырда бұқара мен хорезмде маңғыстарда үлкен рөл атқарды. Бұқар хандығында 1755-тен 1920 жылға дейін осы маңғыстар әулеті билеп жүрді. 19-шы ғасырдың соңындағы деректер бойынша бұқарада 100 мыңдай, хиуада 15 мыңдай маңғыстар тұрған. Сахалар арасында да маңғыстар деп аталатын рулар бар. Мен осы 16-шы ғасырдың ортасына ішкі алауыздан бытыраңқылыққа ұшыраған жоғарыда болғандай осы ноғайлар көршілестердің аймақтарына бытыраңқылық аударды деп айттық қой. Сол кезде ноғай жұртының орнында енді ұсақ-ұсақ едисан, едішкөл, буджак тәрізді майда ордалар қалады. Көшпелі бір тобын топтасып қарақалпақ этносын құрайды. Ұзақ жылдар өмір сүрген шығыстағы қазақтарда көшпелі ноғайлардың кейбір этноқұрылымдарын қабылдайды. Онысан ноғайлардың 6 ұлтының үлгісімен қазақтарды алыстан алаш қауымдастығы құрады. Ноғай көсімдерінің бірі жаңбыршы бидің жауынгер ұлының алаш атанғанда білеміз. Бір бөлігі ноғайларға келген керей, қама, керей тайпалары ноғайлардың едисан немесе жетісан тайпалық одағының үлгісімен қазақтың жетісу одағының қалыптасуына түрткі болды. Қазақ пен ноғайдың рухани жақындығының жақын көрінісі болған 200-ға ортақ ноғайлы жырларды әлі күнге дейін талай ұрпақты ерлікпен елдікке тәрбиелей керектігі де анық. Сондықтан қосындай келе айтарымыз, ноғайлар тарихы көшпелі өзбектермен қазақтар тарихын тығыз байланыстан олар көбіне бейбіт қарым қатынастар жасап отырды, арасында соғыс жағдайында да болды. Кейіннен ноғайлықтар батыс қазақстанда және кіші жүз құрамында кірді. Ноғайлар құрамында болған ағылшындардың бір бөлігінің ноғай ордасының ыдырау тұсында толығымен қазақ хандығының құрамына өткен, ал ағылшындардың негізгі бөлігі ежелгі шығыс дешті қыпшақтың беделді белді тайпалары ретінде әуелден қазақ хандары керей мен әмірлерді қолдаған ру тайпалардың бірі болған. Ноғайлықтардың бір бөлігі Сібір хандығына кірді, олар оғыр тайпалары еді. Ноғай ордасы саяси мемлекет. Сонымен қатар осы ноғай ордасының кіші жүз халықтарының қалыптасуында өзіндік рөл атқарды. Ноғай ордасы саяси мемлекеттің бірлесіп қазақ хандығына дейін өмір сүрген және қазақ хандығының құрылуына қазақ ұлтының қалыптасуына алғышарт жасаған еді. Мінекей осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Дәріс соңында мынадай бекітіп сұрақтар ұсынылып отыр. Ноғай ордасын қазақ хандығымен байланыстырғанда ең көрінді маңғыт ноғай терминдерінің шығу тарихы туралы не білесіз? Қазақтар мен ноғайлардың тарихи байланыстарына сипаттама беріңіз.
әдебиетті сыйлабыстан аласыз да сұрақтарды сау болыңыздар.